Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін онлайн сабаққа қош келіпсіңдер. 10-шы сынып Қазақстан тарихында өтетін алғашқы тақырыбымыз 4-ші тоқсаннан басталатын 4-ші бөлім мәдениет, білім және ғылымның дамуы деп аталады. Қазақ халқының дәстүрлі мәдениеті және өркениетінің мұрасы деген тарауы бойынша. Ал бүгінгі өтілетін сабағымыздың тақырыбы қазақ халқының материалдық мәдениеті және қолданбалы қол өнері деп аталады. Сабағымыздың мақсаты қазақ халқының мәдени жетістіктерін сипаттау үшін мәдениет, дала өркениеті, материалдық мәдениет, рухани мәдениет, қолданбалы өнер, мәдени мұра ұғымдарын пайдалану. Ал балалар, сендерге сұрақ, еске түсіріп көріңіздер, киіз үйдің қандай түрлері болады? Естеріңде болса, киіз үйдің бірнеше түрлері болады. Біріншісі орда, салтанатты, жоғары мәртебелі адамдар бас қосатын, елдік мәселе шешетін, аса құрметті хан би сұлтандар отыратын үй. Алтын орда 30 қанаттан тұратын, алтын үсік 24 қанаттан тұратын, ақ шаңқан 18 қанаттан және 12 қанаттан тұратын, ақ ала орда 8 қанатты, ақ үй 6 қанатты, және боз үй, қоңыр үй дегендер 4-5 қанатты киіз үйлерден тұрады. Қараша үй кедейлердің үйі және жас отаулардың үйі болатын. Киіз үй қазақ халқының баспанасы. Халықтың материалдық мәдениеті дегеніміз халық жасаған материалды құндылықтар жиынтығы. Киіз үй көшпелілердің жыл бойы көшіп қонуға жарамды өнер табысы және материалдық мәдениетінің көрінісі. Орталық және Орта Азия халықтарының көшпелі тұрғын үйі. Ол көшпенділердің тез жығып шапшаң тігілуіне, яғни көшіп қонуына ыңғайлы үйі. Көшпенділердің киіз үйі тарихымыздағы ең бірінші сәулетті құрылыс. Киіз үйдің іші қыста жылы, жазда салқын. Киіз үйдің сүйегі кереге, уық, шаңырақ, сықырлауық. Соның ішіндегі шаңырақ, бақалақ, күлдіреуіш, қаламдық, табақ, тарам, тоғыннан тұрады. Уық, қалам, қары, иін, уық, баудан тұрады. Кереге, балашық, ерісі, желі, көк, қанат, сағанақтардан тұрады. Сонымен қатар сықырлауық. Киіз үйдің ағаш есігін сықырлауық дейді. Ол киіз үйдің ішіне қарай ашылады. Есік бірнеше бөліктен тұрады. Олар маңдайша, 2 босаға, табалдырық пен 2 жақтаудан тұрады. Киіз үй кеңістігі 5 бөлікке бөлінеді. Ошақ, қонақтарға арналған орын, еркектерге арналған, әйелдерге арналған бөлік босаға. Киіз үй көшпелі өмір үшін мінсіз баспана ғана емес, сондай-ақ ғаламның моделі болды. Киіз үйдің күмбесі аспанның, шаңырақ күннің, ошақ пен киіз үйдің дөңгелек кеңістігі жердің нышанын білдіреді. Қазақ халқының дәстүрлі қол өнері. Қазақ ұлттық мәдениетінің ең байырғы аса құнды салаларының бірі қол өнері. Оның ішінде ою өрнек болып табылады. Қазақ этнографиясы қазақ халқының тұрмысын, мәдениетін, тарихын, қоғамдық дамуын және әлеуметтік ерекшеліктерін зерттейтін ғылым саласы. Қазақтардың дәстүрлі қару-жарағын, ер қаруы, 5 қаруды қорғанудың немесе атыс шабыстың құралы ретінде ғана қарастыру тым жеткіліксіз. Өйткені мұндай ұстанымның ақыры дәстүрлі қару-жарақты түптеп келгенде жекеге сыйдырады. Қазақ қаруын шын мәнісінде кешенді тұрғыдан алғашқы зерттеушілерінің бірі қазақтың тұңғыш ғалымы Шоқан Уәлиханов болатын. Оның еңбектерінде 18-19 ғасырларда қазақтың суық және от қаруының түрлері, олардың типтері, жасалу технологиясы, қазақ тіліндегі дәстүрлі кәсіби атаулары, олардың қолданылуы, қазақ халқының қару-жарақпен байланысты салттары, ырымдары туралы мәселелер көтерілді. Сонымен бірге олардың бітімін, сыртқы ерекшелігін көрсететін. Қазақ халқының ағаш ою өрнегі де болған. Ағаш өңдеуді кәсіп еткен шеберлерді халық олардың жасайтын бұйымдарына қарай үйші, ерші, арбашы, ұста, аспазшы, зергер деп бөлген болатын. Сонымен қатар тері өңдеу кәсіпшілігімен де қол өнердің арасында жетекші орын алған. Ал енді сендердің алдарыңда бейне. Киіз үйде терезенің болмауынан
Иелері баланың үнін тыңдайтын. Салтатты жолаушының алыстан аттан түскенін естіген үй иесі оның жайымен келген қонақ екенін білген. Егер атты адам үйге таяу келіп тоқтаса, бұл шабарман немесе жанжал әкелген қонақ екені түсінікті болған. Атадан балаға мұра болып келе жатқан отбасылық өмірдің орталығы бірнеше ұрпақтың жасап сақтаған киіз үйдің әрбір бөлігімен бейне таңбалары айшықты да, сонымен қатар оны пайдаланған әркімге де түсінікті болған. Мысалы, сыртқа қарай шиыршықталып оралған киіз есік бұл үйдегі біреудің қайтыс болғанынан хабар беретін. Үй іші қарапайым да қатаң арнайы бөліктерге бөлініп, белгіленіп қойылғандықтан, қазақ үй айрықша символдық тұрғыдан нақтыланған. Ортада ошақ тұрады. Кірер есікке қарсы ошақтың арты төр. Төрден сол жақтағы бөлігі әйелдердікі, оң жағы еркектердікі саналады. Ошақ орталық аймақ қана емес, тұрғын үйдің тыныс тірлігінің орталығы болған. Қазақ өмірінің ең маңызды бөлігі ошақпен байланысты. Ошақта ас әзірленеді. Отбасы мүшелері ошақта айнала бірігіп отырады, бірге тамақтанады. Осында қонақ қабылдап, маңызды мәселелер жайлы әңгіме дүкен құрды. Ошақ айналасында бала тәрбиеледі. Кіреберіске жақын сол жақ ыдыс-аяқпен тағамдар қоятын шаруашылық орын болып есептеледі. Оң жақтағы босағаға таяу аттың ер-тоқымы мен әбзелдері қойылады. Суық күндері аңшының тұғырға қондырған бүркіті отыратын. Қыс күндерінде ауырып, әлсіреп қалған мал да осы маңда тұратын. Төр кез келген қазақ үйдің ең құрметті қастерлі орны. Тұрғын үйлердің төрінде үй иелерінің заттары сақталған сандықтар мен төсек орын жиналып тұратын. Киіз үй көшпелі халықтың көзқарасын білдіретін, әлем кеңістігінің құрылымын бейнелейтін, теңдесі жоқ тұрғын үйдің үлгісі деп танылады. Балалар, бүгінгі сабақ бойынша сендерге бірнеше тапсырмалар ұсынғым келіп отыр. Бірінші тапсырма: төмендегі сұрақтарға дәптерлеріңе қысқаша жауап жазыңдар. Бірінші сұрақ: неліктен киіз үй көшпелілік өмірге бейімделген баспана болып табылады? Көшпелілерде баспаналардың қандай тағы үлгілері кездеседі? Үшінші: қазақтардың қол өнері мен үй кәсіпшіліктерінің тамырлары ежелгі замандарға жатады және далалық өркениет дәстүрлері мен көшпелі өмірмен тығыз байланыста екенін сипаттап көрсетіңдер. Төртінші: киіз үйде қазақтардың рухани және материалдық өмірі шоғырланғандығын дәлелдеңдер. Екінші тапсырма: алдарыңызда сәйкестендіру кестесі тұр. Киіз үй жиһаздары бойынша. Соны сәйкестендіріп көрсетіңіздер. Үшінші тапсырма: кестені толтырыңыздар. Киіз үй атаулары. Бұл тапсырманы интернет ресурстарын қолдана отырып толтырсаңыздар болады. Үйге тапсырма: киіз үйдің неліктен конустық емес, жартылай сфералық үлгісі таралған? Көмек: бұл Қазақстан климатымен байланысты. Екінші сұрақ: көшпелі қазақтардың баспанасы мен қолданбалы қол өнері туралы таныстырылым дайындаңдар. Үшінші сұрақ: оқулық Қазақстан тарихы 10-шы сынып, параграф 53, 199 және 202 беттерді оқып тапсырмаларды орындау. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.